Осы және басқа да ақпараттар алдағы минуттарда толығырақ. Мәжілістің жалпы отырысында депутаттар спорттық бағыттағы жылқылардың қазақ тұқымын сақтау және көбейту мәселелері туралы заңды қабылдады. Әзірленген құжат басқа да жылқы тұқымдарын мемлекеттік деңгейде қорғап, қамқорлыққа алуды көздейді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Аталған құжат мәжілістің бір топ депутаттарының бастамасымен әзірленген. Жеті қазынаның бірін дәріптеуді мақсат тұтқан заң мемлекеттік қолдау арқылы отандық спорт бағытындағы жылқы тұқымын қалпына келтіруді көздейді. Осы заңға бастамашы болған депутаттардың бірі Айдарбек Қожаназаров жалпы отырыста баяндама жасап, қамбар ата төлінің ерекше қасиеттерін жақсарта түсу қажет деді. Қостанай тұқымы 70 жылға созылған ғылыми зерттеудің нәтижесінде шығарылған мамандырылған спорттық бағыттағы және ұлттық ат спорт түрлеріне дамыту үшін кеңінен қолданылатын қазақтың шабандоз тұқымы, халықтың ұлттық қазынасы. 1969 жылы елімізде 44 мыңнан астам қостанай жылқы тұқымы тіркелген болатын. Яғни барлық асыл тұқымды жылқылардың жалпы санының 10%. Алайда бүгінде осы жылқы тұқымының ресми тіркелген саны 270 бастан аспайды. Ал адай жылқы тұқымының 1300 бас тіркелген. Айдарбек Қожаназаровтың айтуынша, егер спорттық мақсатта пайдаланылатын отандық жылқы тұқымдарын сақтау мен көбейту бойынша бір құжат қабылдамасақ, бабаларымыздың, ғалымдарымыздың көп жылдық еңбегі далаға кетудің аза қалдында тұр. 2014 жылы тұқымды дамытуға бағытталған мемлекеттік қолдау тоқталғаннан кейін қостанай жылқыларының саны күрт азайып, жойылу алдында тұр. Бұл жағдай ұлттық ат түрлеріне дамытудың негізгі тежеуші факторларының бірі болып отыр. Осыған байланысты парламент депутаттарының отандық жылқы тұқымын сақтау мен өсімін молайтуға бағытталған заң жобасын әзірлеуге туралы шешім қабылданды. Айта кетейік, аталған заң аясында асыл тұқымды мал шаруашылығы туралы және селекциялық жетістіктерді қорғау туралы заңдарға да түзетулер енгізілмек. Азамат Әуесхан, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.